1948 жылы Израиль мемлекеті құрылғанда, Иран Израильді мойындаған таяу шығыстағы жалғыз мұсылман елі болды. Бірақ, Иран қазіргі таңда Израильдің қас жауына айналып отыр. Бұлай болуының себебі неде? 2024 жыл, қазан, Израиль. Иран Израильге қаратып 180-ге жуық баллистикалық зымыранмен шабуыл жасады. Бұл зымырандардың біраз бөлігін Израильдің темір күмбез қорғаныс жүйесі ауада қағып түсірді. Бірақ та ол қорғаныс жүйеден өтіп, Израильдің маңызды әскери құрылымдарына зақым келтірген зымырандар да аз емес. Бұл соққыға жауап ретінде Израиль Иранға қарсы кең ауқымды әскери операция дайындады. Бұл операция 2024 жылдың 26 қазанында жүзеге асты. Ол Иранның әскери базаларына бағытталған еді. Бұл екі мемлекет бір-бірін неге сонша жек көреді? Олар бұл жағдайға қалай жетті? Өз пікіріңізді қалдыруды ұмытпаңыз. 20 ғасырдың 50-60 жылдары Израиль мемлекеті Палестина аумақтарын оккупациялауының нәтижесінде көптеген мұсылман мемлекеттері Израильге қарсы іс-әрекеттер жасады. Бірақ Иран олардың қатарында жоқ еді. 1950 жылы Иран Израильмен ресми дипломатиялық байланыс орнатты. Бұл кезеңде екі ел арасында экономикалық және әскери ынтымақтастық орнаған еді. Иран шахы Мұхаммед Реза Пехлеви билік еткен уақытта Иран мен Израиль қарым-қатынастары тұрақты болды. Екі ел арасындағы шиеленіс 1979 жылы Иранда болған революциядан кейін 180 градусқа өзгерді. Иранда шах билігі құлатылып, орнына Аятулла Хамейни басқарған Иран Ислам Республикасы құрылды. Осыдан бастап Иранның басты жауы ретінде сионистік Израиль және ақш белгіленді. Уақыт өте келе Израильге көршілес орналасқан мұсылман елдері Израильмен қарым-қатынасын жақсарта бастады. Ал Иран болса Израильдің қас жауы болып қала берді. Иран Израильге қарсы күрескен Хамас, Хезболла және Йемендегі хуситтерді қару-жарақ арқылы және қаржылай қолдап отырды. Бұған Израильдің наразылығы күшейе берді. Ал Израиль болса Палестина аумақтарын оккупациялауды күшейтіп, Палестинадағы Хамас және Ливандағы Хезболла топтарына қарсы күресті күшейте түсті. Израиль осы жауларына қарсы күресте өзінің Массад деп аталатын сыртқы барлау қызметін, ақш-тың соңғы үлгідегі қару-жарақтары мен қаржылық көмектерін пайдаланды. 2002 жылы Иранның ядролық бағдарламасы халықаралық қауымдастықтың назарын аударды. Иранның ядролық қару жасауға ұмтылып жатқаны туралы күдіктер Израильді да қатты алаңдатты. Израильдің сол кездегі премьер-министрі Ариэль Шарон мен одан кейінгі лидерлер Иранның ядролық бағдарламасын тоқтату үшін халықаралық қауымдастыққа қысым көрсетті. 2005 жылы Иранда президент Махмуд Ахмадинежад билікке келгеннен кейін Иран мен Израиль арасындағы риторика одан әрі шиеленісті. Ахмадинежад Израильді ашық түрде жоюды ұсынды, ал бұл екі ел арасындағы қақтығысты жаңа деңгейге көтерді. Ал 2024 жылы Иран-Израиль қақтығысындағы ең шиеленісті кезең басталды. Бұған осы күндері болып жатқан оқиғалар дәлел болады. 2024 жылдың 1 сәуірінде Израиль әуе күштері Сирия астанасы Дамаскіде орналасқан Иранның консулдығына шабуыл ұйымдастырды. Бұл шабуыл нәтижесінде Иранның жоғарғы лауазымды әскери азаматтары қаза тапты. Бұл шабуылға қарсы Иран осы жылдың 13 сәуірінде Израильге ауқымды зымыран және дрон шабуылын жасады. Бұл шабуыл Иран тарапынан Израильге тікелей жасалған алғашқы соққы еді. Бұл оқиғалар шиеленісті одан әрі күшейте түсті. Осы шабуылдардан кейін Израиль, Хамас және Хезболла топтарының басшыларын атап айтсақ, Исмаил Хания және Яхья Синвар, Хасан Насралла секілді жетекшілерін әртүрлі шабуылдар арқылы өлтірді. Осы шабуылдарға қарсы Иран Израильге тағы бір соққы жасайды. Бұл соққы 1 қазанда жүзеге асты. Аталмыш соққы нәтижесінде Израильдің қорғаныс жүйесі айтарлықтай көмектесе алмады және соққы нәтижесінде зымырандар көзделген мақсатқа жеткендігін көруге болады.
Бұл соққыға жауап соққы 3 апта өткен соң жасалды. Яғни 26 қазанда Израиль 100-ге жуық ұшақтармен, соның ішінде заманауи F-35 ұшағымен Иранның негізгі әскери базаларына, яғни баллистикалық зымыран ұшыратын және дрон жасайтын базаларға шабуылдады. Бұл шабуылдың көп бөлігі Иран қорғаныс күштерінің арқасында қайтарылғандығы баяндалды. Енді осы шабуылға қарсы Иран тағы да соққы әзірлейтіндігі анық. Бұл екі ел осылай жалғастыра беретін болса, көп ұзамай соғыстың аумағы кеңейіп, аудандық соғыстан әлемдік соғысқа ұласуы да мүмкін. Себебі Израильді батыстық ақш, Британия сияқты державалар, ал Иранды Ресей сияқты державалар қолдап отыр. Бұл елдер соғысқа тікелей араласпағанымен, қару-жарақ және қаржылай көмектесіп отырғандығы барлығымызға аян. Дегенмен әлемдегі осы соғыстар бейбіт жолмен шешіліп, үлкен соғысқа ұласпайды деген үміттеміз. Видео ұнаған болса, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыз.